шымкентте сәуір айының соңына дейін 15 көп қабатты тұрғын үй қолданысқа беріледі өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы бойынша 1080 пәтердің кілті кезекте тұрған отбасыларға табыс етіледі жағымды жаңалықпен қала әкімінің орынбасары бақадыр нарымбетов бөлісті қазақстандық ипотекалық компаниясы ипотекалық ұйымы тұрғызған көп тұрғын үй қаламыздың рысқұлов көшесінде бой көтерді кезекте тұрған 14.800 тапсырыс берушінің ішінен әзірге тек іріктелгендеріне пәтер беріледі бір бөлмелі 270 пәтерге ай сайын 25000 теңге екі бөлмесіне 43000 теңге үш бөлмелі 270 пәтерге ай сайын 59000 теңге төленуі тиіс бұл үйлер сатып алу құқығымен де сатып алу құқығынсыз да жалға беріледі бұл ең алдымен біз ойлаймыз ә, пәтерге бүгінгі таңда пәтерді жалдап тұрып жатқан көптеген отбасыларымыз бар жас отбасы да басқа да отбасылар бар солар күнделікті тапқан қаржысын ә, жалға берушіге берумен әуре болып жүрді. ал осы бағдарлама арқасында осындай отбасыларға үлкен көмек ә, немесе жұмысы бар табысы бар отбасыларға алғашқы төлемсіз пәтер алуға үлкен мүмкіндік туындап отыр бағдарлама талаптарына сәйкес Көп балалы отбасылар толық емес отбасылар мүгедек баласы бар немесе оны тәрбиелеп отырған отбасылар жетім және ата анасының қамқорлығынсыз қалған балалар оралмандар мемлекеттік әскери арнаулы мемлекеттік орган бюджеттік үйім қызметкерлері осы санаттағы азаматтар ғана конкурсқа қатысы баспанасын сайлай алады ол үшін уақытты жоғалтпай тұрғын үй секторына барып толығырақ мәлімет алуға жет. ал құжаттарды қабылдау халыққа қызмет көрсету орталықтары және азаматтардың ыңғайына қарай е акимат порталы арқылы жүзеге асады жалға беру шарттары орындалмаған жағдайда қабылданған құжаттар негізінде коммуналдық тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтарға түгенде жұмыстары жүргізледі. егерде кезекте тұрушымен қазақстан республикасы бойынша тұрғын үй сатып алғаны анықталса немесе тұрғын үйді иеліктен шығару фактісі болса не болмаса өтніш берген кезде санаты болмаған жағдайда онда азамат коммуналдық тұрғын үй қорынан тұрғын үйге мұқтаждар кезегінен шығарылуға жатады бағдарламаның тағы бір тиімді тұсы жалдау мерзімінің 20 жылға дейін аралықты ғамтуы. ата анасының қамқорлығынсыз қалған балалар үшін 30 жылға дейін ұзартылуы мүмкін 5 жыл өткен соң жалға алушының мерзімінен бұрын өз үйін сатып алуға құқығы бар сондай ақ азаматтың табысы жеткіліксіз болған жағдайда төлемді енгізуге кепіл берушілерді тартуға болады барша кезектегілер қазақстанның ипотекалық компаниясы өкілдігіне барып өтініш жазса болғаны маржан жорабай батыр оразбеков нұржан жолов оңтүстік ақпарат